Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында жаңалықтар уақыты, студияда Ахмет Ғалам. Көлік министрлігі бірінші жарты жылдықтағы атқарылған жұмыстарын жіпке тізді. Жауаптылар бұл бұрын соңды болмаған жол салдық деп мәлімдеді. Әуе кеңістігінде жолаушылардың саны артыпты. Темір жол қатынасы мен теңіз инфрақұрылымы да дамуда. Толығырақ келесі сюжетте. Ел аумағында 95 мың шақырым тас жол бар, олардың 25 мыңы республикалық маңызға ие. Көлік министрлігі бұл 12 мың шақырым жолда құрылыс жұмыстары жүріп жатыр деп хабарлады. Согласно плану, жоспарға сәйкес 4 ірі жолда қайта салынып жатыр. Олардың жалпы ұзындығы 2 мың шақырымды құрайды. Қарағанды Алматы, Талдықорған Өскемен, Атырау Астрахань, Ақтөбе Қандағаш сынды тас жолда құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кейбір учаскелерде жаздың ортасынан бастап пайдалануға береді. Жыл соңына дейін барлық жұмысты аяқтауды жоспарлап отыр. Жолдарды орташа жөндеу бойынша ауқымды жұмыс атқару көзделген. Бірінші болып пайдалануға берілгеннен бастап жөндеу көрмеген жолдарға басымдық беріледі. Биыл 2000 жарым шақырым жолда жөндеу басталды. Келесі жылы 5000 шақырым жол жөндеу көрмек. Азаматтық авиацияда жолаушылардың саны артыпты. Бірінші жарты жылдықта әуе компаниялары 7 миллион адамды тасымалдапты. Бұл өткен жылға осы кезеңмен салыстырғанда 15%-ға көп. Халықаралық рейстердің географиясы да кеңейген. Ел аумағында 6 әуе компаниясы жолаушыларды тасымалдайды. Олар аптасына 53 маршрут бойынша 640 рейс орындайды. Әлеуметтік осал бағыттар мен ішкі туризмді дамыту үшін 19 ішкі әуе маршруты 9 облыста 6,6 миллиард теңгеге қаржыландырылады. Темір жол арқылы тасымалданатын жүктің салмағы артқан. Қазіргі таңда химиялық заттар мен минералды тыңайтқыштар, түрлі түсті металдарды көп тасиды. Қытайға экспорттың саны артыпты. Кроме того, министерство транспорта темір жолдарды мемлекет меншігіне өткізу ісі аяқталды. Көлік сервис орталығына 241 шақырымды құрайтын темір жол басқаруға берілді. Кірме жолдарды техникалық пайдалану қағидаларының талаптарына сәйкес келтіру жөніндегі іс-шаралар жоспары әзірленіп бекітілді. Теңіз жолдарда қарыштап дамуда 2024-2028 жылдарға арналған теңіз инфрақұрылымын дамытудың кешенді жоспары жасақталды. Ақтау мен құрық порттарының аумағында ірі теңіз көлік логистикалық кластерін құру көзделген. Бұл контейнерлік қуатты ұлғайтуға жүктерді ауыстырып тию жөніндегі терминалдарды және халықаралық тасымалдың логистикасын дамытуға мүмкіндік береді, дейді ведомство өкілдері. Ажар Хамитова, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Ауқымды құрылыс, су ресурстары және ирриграция министрлігі Түркістан облысында жаңа Бәйдібек ата су қоймасын салып жатыр. Ол 68 миллион текше метр су жинауға қауқарлы. Жаңа гидротехникалық құрылым екі өзеннің тоғысқан жерінде, ауданы 680 гектар учаскеде орналасатын болады. Су қоймасы су тасқыны кезінде су жинап, бөген қоймасына қосымша жібереді. Бәйдібек ата суын реттеу үшін сарқырама каналы салынуда. Ұзындығы 21,7 километр, канал секундына 12 текше метр су жібере алады. Біз мынау су қоймасын бітіргеннен кейін, ол суымызды біз сентябрь айының ортасына дейін, октябрьге дейін жеткізуге болатындай жағдай туындайды. Сол себептен бұл салып жатқан біздің су қоймамызды мына каналдың да ел үшін, халық үшін берер маңызы да үлкен, тиімділігі де үлкен, елді суландырып, көгалдандыруға, егіндік жеміс беруге үлкен септігі тиеді деп білем. Ақтөбе облысында белгісіз дерттен мал жаппай қырылып жатыр. Бір ғана шаруа қожалық иесі 20-дан астам ірі қарадан айырылған. Бұл факті бойынша тергеу басталды. Фермерлер өлімнің себебі жұқпалы аурудың өрші болуы мүмкін деген болжам айтып отыр. Ақтөбелік әріптесім мән-жайды анықтап көрді. Алға ауданындағы шаруа қожалықтарының бірінде ірі қара мал шығынға ұшырады. 250 гектардай жайылым алаңы қоршалған. Бөтен малмен байланыс болған жоқ, дейді шаруашылық басшысы. Оқиғаны себебін арнайы комиссия тексеріп жатыр. Ешқандай белгі ештеңе бермейді. 7-8 сағаттың ішінде я шөпті жемейді, шамалап тәлтіректеп қисайып жүреді, и содан кейін құлайды, өліп құлайды, жатады. Бірінші, ең бірінші предположение, мал болғасын көп малдың ішінде бұндай болады ғой деп ойладық. Содан кейін уже екінші, үшінші малға келгенде ауырған шығар деп ойлады. Үшіншіде шығыны көбейіп бара жатқаннан кейін болмас деп ветеринарларға обращаться етті. Нақты диагнозды облыстық ветеринарлық зертхана анықтайды. Талдау үшін судың, шөптің және топырақтың үлгілері, сондай-ақ патологиялық материал алынды. Қазіргі уақытта ауыл шаруашылығы министрлігі, ветеринариялық бақылау және қадағалау комитетінің аумақтық департаменті малдың жаппай ауруға шалдығу және қырылуы туралы ақпаратқа қатысты тексеру жүргізуде. Біз өнді біздің ветеринар мамандар Алға ауданының уақытында сол жерге барып, өлген малдан пат материал алады. Оны облыстық ветеринар зертханаға патвизин диагнозға жібереді, нақтылау үшін диагнозды. Бұлар да өздерінің алдын ала қойған диагнозы
шөптен улану. Жаңбырдың көп уақыты неше түрлі шөптер шығып жатыр, содан уланған деп алдын ала диагноз қойылды. Ветеринариялық қызмет мамандары өлген малды қорымға апарып көмген аса қауіпті ауруларды болдырмау үшін патологиялық материалдар іріктеліп, облыстық ветеринариялық зертханаға жіберілген. Шаруалар мал өліміне жұқпалы аурудың шығуы себеп болған деген болжам жасап отыр. Бұл оқиға көрші фермада болған, сондықтан біз алаңдап отырмыз. Жергілікті ветеринария қызметкерлері бұл жағдай уланудан болған деп айтты. Ал біз бұнымен келіспейміз, мемлекеттік зертхананың қорытындысына сенбейміз. Себебі залалдың орнын толтырмау үшін олар сараптама нәтижелерін бұрмалауы мүмкін. Өзіміз қан алып, Орал қаласындағы жеке зертханаға апардық. Мамандардың айтуынша, төрт түліктің барлығына екпе жасалып, індет бақылауға алынған. Малдың өліміне қауіпті ауру себеп болған анықталса, мал иесі өтемақы алады. Бірақ олы өсімдіктерден уланған жағдайда мұндай төлемдер қарастырылмаған. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТТК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Тасқала ауданында 500-ден астам азамат тұрғын үй кезегінде есепте тұр. Халықтың әлеуметтік осал топтарына арнап 34 пәтер сатып алу жоспарланса, бүгінде 24 пәтерге 381 миллион теңге бөлінген. Аудан басшысының айтуынша, қаладан ауылға бағдарламасы аясында елді мекендерде қоныс аударуға ниетті отбасылардың саны артуда. Халықтың 97% орталықтандырылған ауыз сумен қамтылған. Жіпке тізсең, Тасқалада атқарылған оң іс көп. Солтүстік батыстағы ауданның дамуы туралы келесі сюжетте. Тасқала ауданы Батыс Қазақстан облысының солтүстік батысында орналасқан. Облыстың ең биік нүктесі Ешкітау осы ауданда орын тепкен. Ата кәсіппен егін шаруашылығын қатар түлеткен шаруалар мемлекет тарапынан тұрақты қолдауға ие. Соның нәтижесінде мал басы көбейді, ауыл шаруашылығының өнімі артты. Мәселен, тасқалалық кәсіп иелері 1636 тонна ет, 5819 тонна сүт, 720 дана жұмыртқа, 115 тонна жүн өндірген. 2024 жылы шаруалардың шығынын өтеу мақсатында 40-қа жуық шаруаға 315 миллион теңгеге субсидия төленген. Тасқала ауданы бойынша тіркелген шағын және орта бизнес субъектісінің саны 1200-ден асады. Тасқала ауданы бойынша Батыс Қазақстан облысының статистика департаменті деректеріне сәйкес шағын және орта бизнес саласында жұмыспен қамтылғандардың саны 1679 адам. Ағымдағы жылдың 1-ші шілде жағдайына ауданымызда шағын және орта бизнес субъектілерімен 1 миллион 657 мың теңге сомасы өнім өндірілді. Ағымдағы жылдың сәуір шілде айлары аралығында әр аптаның жұма күні Тасқала ауылының орталық базарында ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өткізілуде. Аудан басшысының айтуынша, көктемгі далалық жұмыстарда кедергі жоқ. Есепті кезеңде жаздық дәнді дақылдар 25430, майлы дақылдар 8520, мал азықтық дақылдар 4180 гектар аумаққа егілген. Көктемгі далалық жұмыстарын жүргізуге 800 тонна, мал азығын дайындау жұмыстарына 360 тонна арзандатылған жанар жағармай бөлінген. Сондай-ақ аудан экономикасы дамуының негізгі кепілі инвестиция тарту. Бұл бағытта биыл 7 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. 2024 жылдың басынан өнеркәсіп саласы бойынша бір инвестициялық жоба іске қосылды. Олар Ақтау ауылындағы Митсу жауапкершілігі шектеулі серіктестің Бұлақ су премиум класты су өндірісі. Жобаның құны 120 миллион теңгені құрайды. Жоба бойынша жаңадан 8 жұмыс орны ашылды. Қазіргі таңда өндеу өнеркәсібі бойынша бір инвестициялық жоба балаларға арналған кафетерий ашу бойынша жеке кәсіпкер Өтегалиева жұмыстануда. Жобаның құны 5 миллион 800 мың теңге. Жаңадан ашылатын жұмыс орны 2 адам құрайды. Тасқалада ауылға кіреберіс жолдарды жөндеу мәселесі басты назарда, дейді Талғат Шәкіров. 2024 жылы ауылішілік автомобиль жолдарын жөндеу бойынша Мерей ауылында 4-47, Ақтау ауылында 5-6 шақырым жол құрылысын толықтай аяқтау жоспарда. Сондай-ақ Мереке және Оян ауылдарына кіреберіс жолды жөндеу қолға алынған. Биыл ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында Мерей ауылында мәдени сауықтыру орталығы пайдалануға берілсе, қыркүйек айында 320 орындық дене шынықтыру сауықтыру нысанының құрылысы аяқталмақ. Айым Сүлменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында көкөніс пен жеміс жидектердің құрамын тексерді. Тексеріс орталық базарда ұйымдастырылды. Жыл сайын өтетін шара туралы толығырақ келесі сюжетте.
Орталық базар аумағында кез келген сатып алушы көкөніс пен жемшедектің құрамын тексерте алады. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары нитраттарды анықтайтын экспресс-тест жасады. Бұл акция санитариялық эпидемиологиялық салауаттылықты қамтамасыз ету, жемістер мен көкөністерді нитраттардың мөлшеріне тексеріп келетін тұтынушылар үшін ұйымдастырылды. Нитраттардың көлемі әрбір жеміс пен көкөністе әртүрлі болады. Мысалы, қарбыз бен қауында көрсеткіш 60-тан аспау шарт. Насоэкс пен аппаратпен бізден фрукт овощтарды қараймыз. Сон қарағанда нормасына 60 болу керек болды. Но біз қарағанда нектаринның ішінде 74 көрсеттік көрсеткіші. А көрсеткіші ПТК-сы 60 болу керек. Сонда 74 көрсеттік кішкене жоғарылау. Биыл қала аумағында нитраттардан улану дерегі тіркелмепті десек те, мамандар қауіпсіздік шараларын есте сақтауға шақырады. Қазіргі таңда қарбыз бен қауынның саудасы қызды. Нитраттары көп, қарбыздан адам уланып қалуы мүмкін. Сол себепті жол бойында саудаланатын жемістерді сатып алмауға, оны кесіп, дәмі мен түсін қармауға дәрігерлер кеңес береді. Сондай-ақ қарбыз қауында жақсылап жуып жеп, қалған бөлігін салқындатқышта сақтауды еске салады. Ажар Хамитова, Айболат Жақыпбар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Күздің де ауылы алыс емес. Бір айдан соң сыңғырлаған қоңыраудың сыңғыры естіледі. Балалар сабаққа жөнеледі. Ол оқушыларға жалпы білім беру қорынан қандай материалдық және әлеуметтік қолдау көрсетілмек? Бұл туралы келесі сюжетте. Мектепке жол республикалық акциясы мектеп оқушыларын жалпыға бірдей міндетті біліммен қамтамасыз етуге бағытталған. Акцияның мақсаты аз қамтылған және көпбалалы отбасыларға, жетім балаларға, сондай-ақ ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға жаңа оқу жылына дайындық кезінде материалдық көмек көрсету және әлеуметтік себептер бойынша оқушылардың мектепке келмеу жағдайларының алдын алу. Биылғы жылы облыс бойынша жалпыға бірдей міндетті білім беру қорынан 450 миллион теңге қаражат қарастырылып отыр. Егер бүгінгі күнге тоқталатын болсақ, осы оқу жылына қатысты 1000-нан астам оқушыға 43 миллионнан астам қаражат әрбір ата-ананың карточоттарына аударылған әр балаға 43407 теңгеден болатын. Ағымдағы жылдың 2-ші 90-ның қорытындысы бойынша жергілікті бюджет есебінен жалпы білім беру қорынан 10370 балаға көмек көрсетілген. Аталмыш акция 1-ші тамыздан бастап 30-ші қыркүйек аралығында жүргізіледі. Бұл 5 санаттағы балаларға көмек көрсетілген болатын. 1-ші мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек алуға құқығы бар отбасыларынан шыққан балаларға, 2-ші әлеуметтік атаулы әлеуметтік көмек алмайтын, жан басына шаққанда табысы ең төмен күнкөріс деңгейінің шамасынан төмен отбасылардан шыққан балаларға, 3-ші санаты отбасыларда тұратын жетім балаларға және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға, 4-ші төтенше жағдайлардың салдарынан шұғыл жәрдемді талап ететін отбасылардан шыққан балаларға және 5-ші санат білім беру ұйымының алқалы басқару органы айқындайтын білім алушылар мен тәрбиешілердің өзге де санаттарына. Білім басқармасы облысымыздың барлық азаматтарын балаларды мектепке дайындауға көмек қолын созып, аталған іс-шараға бір кісідей атсалысуға шақырады. Ахмет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбелік зейнеткер алаяқтардың қолына 4 миллион теңгені оп-оңай ұстата салған. Егде жастағы ер адам айлакердің құрығына түсіп, банктегі депозитте сақталған барлық қаражатынан айырылған. Әдеттегідей жәбірленушіге белгісіз адам WhatsApp мессенджер арқылы қоңырау шалып, өзін құқық қорғау органдарының қызметкер ретінде таныстырған. Қарияны банк картасында алаяқтық әрекеттер байқалғанына сендіру арқылы операцияны болдырмау үшін қауіпсіздік қызметінің нұсқауларын орындауды ұсынған. Далее позвонил сотрудник. Әрқарай банктің қауіпсіздігін қызметінің маманы қоңырау шалып зейнеткерге бұның алдын алу үшін ақшаны қауіпсіз шотқа аудару керек екендігін айтқан. Ал жәбірленуші болса, бәрін ол ұсынған нұсқаулық бойынша орындап, депозиттегі 4 миллион теңгеден айырылды. Естеріңізге сала кетейік, қауіпсіз шоттар жоқ. Егер сіз ақшаны аударсаңыз, олар алаяқтың шотына түседі. Батыс Қазақстан облысының Бөрлі ауданы Ақсай қаласында 2 рет өрт оқиғасы тіркелді. Төтенше жағдайлардың 2-і де жеке секторда орын алған. Құтқарушылар алдымен жазғас үйдегі қызыл жалынды ауыздықтаса, артынша автокөліктегі өртті сөндірген. Толығырақ келесі сюжетте. Қызыл жалын 28-ші шілде күні Береке көшесі 2-4 мекен жайында орналасқан. Тұрғын үйде жазғы ас үйден шыққан өрт сөндірушілер 50 шаршы метр аумақтағы өртті жедел ауыздықтап, одан әрі таралуына жол бермеді. Өрттен зардап шеккендер жоқ, өрттің шығу себебі анықталуда деп нақтылады төтенше жағдайлар департаменті. Өртті жоюға 8 адам жеке құрам, 2 бірлік техника жұмылдырылды. Өрт толықтай сағат 14:00-де жойылды. Өрттен зардап шеккендер жоқ. Жыл басынан аудан аумағында 29 өрт оқиғасы тіркелді.
Екінші өрт оқиғасы да 28 шілде күні тіркелген. Совет көшесіндегі жеке тұрғын үйдің аумағында көлік өртенді. Сала өкілдері отқа оранған көлікті 11 минут ішінде сөндірген. Сағат 10:31-де 101 пультіне Бөлеудан Асай қаласы Советский көшесі 97 үйдің маңайында автокөлік жанып жатқаны жөнінде хабарлама келіп түсті. Өртті жоюға 5 адам жеке құрам, бір бөлік техника жұмылдырылды. Өртті оқтай сағат 10:42-де жойылды. Облыста өрт оқиғаларының жиілеуіне байланысты төтеншеліктер өрт қауіпсіздігі шараларын сақтап, автокөліктерді уақытылы тексеруден өткізуге шақырады. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Биыл ұсақ жол көлік оқиғасына тап болған жүргізушілерге арнап Еуро хаттама мобильді қосымшасы іске қосылды. Тың жаңалық екі жүргізушінің уақытын үнемдеп, істі сотқа жолдамай полиция қызметкерлерінің тергеп-тексеру жүргізбеу үшін таптырмас мүмкіндік деп хабарланған еді. Алайда іс жүзінде мобильді қосымшаны пайдаланып кәдеге жаратқандар аз. Еуро хаттаманың қолданыс аясы туралы толығырақ келесі сюжетте. 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап еурохаттама бағдарламасы іске қосылды. Бұл ұсақ жол көлік апатына тап болған жүргізушілердің ымыраға келуіне мүмкіндік береді. Тек қос жүргізуші темір тұлпарын сақтандырып, апаттан зардап шеккен адам болмаса, әрі келтірілген шығын 100 айлық есептік көрсеткіштен аспаса болғаны. Еурохаттама толтырғанда жол көлік апатына кінәлі жүргізуші қателігін мойындауы шарт. Жаңа қосымшаны кәдеге жаратып жатқан жүргізушілер аз. Данная программа 2023 жылы әкімшілік сотта жол көлік оқиғасы 610 бап бойынша 2892 іс қаралды. Биыл осы 7 айдың ішінде 1595 іс қаралып отыр. 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап жол көлік оқиғаларын оңтайландыратын жүйе іске қосылды. Десек те жаңа хаттама Батыс Қазақстан облысы бойынша жұмыс істемейді. Судьялар мен полиция қызметкерлері сақтандыру компаниялары бас қосты. Олар еурохаттаманы қолданатындардың санын қайтсе көбейтеміз деген тақырыпта пікір алмасты. Сақтандыру компаниялары мобильді қосымшаны қолданғандарды әркез қолдауға дайымыз. Халық арасында түсіндіру жұмысын ұйымдастыру керек дейді. Ал тәртіп сақшылары еурохаттама дұрыс жұмыс істемей, іске қосудың өзі мұң екенін айтады. Мы тоже зарегистрировались. Государственная база данных недоступна. Мінекей, бізде осы еврохаттаманы телефонға көшіріп бағдарламаға тіркелген едік. Мемлекеттік дерек базасы жұмыс істемейді. 102-ге хабарлаңыз деп жазулы отыр. Бәрімізде бір интернет. Бағдарламаның нәтижесі осындай. Бұндай жағдайда қалай жұмыс істейміз? Еурохаттаманы оңтайлы пайдаланып жүрген шаһарлар бар. Солардың бірі Астана қаласы. Елордалық соттарда қаралатын әкімшілік істердің саны 30%-ға қысқарған. Осындай көрсеткіштерді алға тартқан әкімшілік соттың төрағасы Ботагөз Нұрмағанбетова еурохаттаманың мүмкіндіктерін түсіндіру керегін айтты. Ажар Хамитова, Болат Жағыппар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Достық үйінде эколог Нариман Утешевтің 85 жылдығына орай экологиялық мәдениет арқылы патриотизмге тәрбиелеу тақырыбында облыс жұртшылығымен кездесу өткізілді. Келелі жиын арқасында облыстың экологиялық мәселелері барлық экономикалық шешімдер бойынша басымдылыққа ие болды. Толығырақ тілші тарқатсын. Қазақстан халқы ассамблеясында Батыс Қазақстан облысы әкімдігі қоғамдық келісім және біздің жайық Нашурал экологиялық туристік қозғалысы қоғамдық бірлестігімен бірлесе отырып, эколог Нариман Утешевтің 85 жылдығына орай экологиялық мәдениет арқылы патриотизмге тәрбиелеу тақырыбында облыс жұртшылығымен кездесу өтті. Бүгінгі іс-шараға Нариман Сүлейменұлын құттықтауға ғалымдар, әріптестері, оның пікірлестері, біздің экспедиция мүшелері жиналды. Кеш иесіне бастысы зор денсаулық тілейміз. Осы жылдар бойы атқарған қызметімен еңбегіне алғысымыз шексіз. Қазақстанның еңбек сіңірген экологы Нариман Утешев 60 жылдан бері қоғам игілігі үшін қызмет етуде. Еселі еңбекті ескерген үшін мерейтой иесі барша жиналған қауымға өз ықыласын білдірді. Бүгінгі ұйымдастырып отырған шара үшін, маған айтылған барлық жылы сөздеріңіз үшін алғыс айтамын. Әрине, сіздерді тыңдап отырып, өмірімде болған кейбір үзінділер, оқиғалар есіме түсті. Көңілімді көтерді. Тағы да рахмет. Нариман Сүлейменұлының өмірінің соңғы 30 жылы экология мәселелерімен тығыз байланысты. Ол Батыс Қазақстан облысындағы табиғатты қорғау қызметінің алғашқы ұйымдастырушыларының бірі. Оның арқасында облыстың экология мәселелері барлық экономикалық шешімдерде басымдыққа ие болды. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Марсель Шахиев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында мемлекеттік қызметшілерге арналған селф-менеджмент үздіксіз даму атты семинар-тренинг өтті. Алғаш рет ұйымдастырылған шарада Қазақстан Республикасының мемлекеттік басқару академиясының, мемлекеттік саясат ұлттық мектебінің профессоры, экономика ғылымдарының кандидаты Жанболат Таухариндер соқыт. Селф-менеджмент жайлы толығырақ тілші сюжетінде.
Алғаш рет ұйымдастырылған өз-өзіңді бақылауға арналған дәріске қызыққандар көп. Департамент, басқарма басшылары мен әкімдік қызметкерлері self-management үздіксіз даму тренингіне қатысты. Тренингтің негізгі мақсаты бұл мемлекеттік қызметшілердің қазіргі таңда өзгермелі әлемде өз-өздерін дамыту, құзыреттерін дамыту, өзін тану, құзыреттерін дамыта отырып, мақсатты нақты қойып, нәтижеге жету болып табылады. Күн сайын құбылып отырған заманда өз-өзіңді дамытып жұмыс істеу маңызды. Үйренген адамға self-management-тің пайдасы мол. Менеджер уақытын тиімді пайдаланып, келіссөздерді оңтайлы жүргізіп, көшбасшылық қабілетін шыңдайды. Глейчердің формуласы бар. Қандай жағдайда біздер деген өзгеруге мүмкіншілігіміз болады? Қандай паттернді біздер өзгертуіміз керек? Себебі әрбір адамның айталық әдеті ол біздерге жаңағы бір не көрсеткіш ретінде. Біздерде ескі паттерн болатын болса, көзқарасы ескірген немесе деген жаңағы деген қате болатын болса, ол деген әрқайсы дамуға және деген тиімді жұмыс жасауға оның мүмкіншілігі болмайды. Президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы мемлекеттік қызметшілердің кәсіби біліктілігін арттырумен шұғылданады. Биыл 1500 маманды оқыту жоспарланыпты. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша 740-тан астам мемлекеттік қызметкер білім алды. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК 42 арнасы. Облысымыздағы спорттың даму қарқыны қандай? Бұл туралы бүгін начистату бағдарламасында кешкі сағат 19:30-да талқыланады. Жіберіп алмаңыздар. Бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Келесі жүздескенше күн жақсы.